Şardaranın balığı brendke aynalı mümkün. Biyıl öngirdegi kasıporundar 5 milyard tengenin önümünü öndürüp, alışakın şetelge eksporttağan. Qazır balık şaruaşılığımen aynalısatın 5 saut sırt elderimen tığız baylan sornatkan. Sondayak biyıldan bastap, Amerika men Israel, Türkiye elderde tapsırıs bere bastağan. Қазір Шардара Түркістан облысы ғана емес, еліміздің біраз өңірін балық өнімдерімен қамтып отыр. Аудандағы 2009 жылы ашылған бұл өндіріс орны жем шығарумен айналысады. Шабақтар Шардарада су қоймасында өсіріліп, басқа балықтар Арал теңізі мен Зайсан Балқаш көлдерінен тасымалданады. Арнайы цехтарда сүйегінен ажыратылып тұздалады. Ерекшелігі сол, шикізат қалдықсыз өңделеді. Тәулігіне 12 тонна көксерке балығы сойылады. Бір сменада 18 адам жұмысқа тартылған балық кесуге. Және заказ бойынша қабылдан тапсырыс бойынша сазан тушка кесіп береміз. Бір айда 400-450 мың айлық алды. Зауыттың жұмысы еуропалық азық-түлік кәсіпорындарына негізделген, яғни кәсіпорын жаңа технологияларды енгізіп, балық өнімдерінің сапасын ұдайы жақсартып отырады. Бүгінде дайын өнімнің басым көпшілігі экспортқа жөнелтіледі. Негізгі тұтынушылары Еуроодақ пен ТМД елдері. Гарбуша деген балықтан істеп жатырмыз, лештен, жерік балықтарына, шука балықтарына сол салон көрсетіп, жаңағы айтқан, жаңа жіберіп жатқан Турцияда жаңа клиентіміз Турцияға осы өнімдерді жіберіп жатырмыз. Израильге жіберетін болса, жаңа контейнерге салып жібереміз, контейнерден ары қарап кемемен барады да. Америкаға жіберіп жатырмыз, ояққа әуе көлігімен, әріп самолетпен жіберіп жатырмыз. Балық табыс көзі екенін түсінген тұрғындар осы саланы меңгеруде. Аудандық кәсіпкерлік бөлімінің мамандары жыл сайын балық шаруашылықтарының саны артып жатқанын айтады. Себебі мемлекет тарапынан субсидия мен несие беру ісі қолға алынған. Сырттан келіп, әкеліп, өңдеп емес, өзімізде өсіріп, өңдеу саласын қолға алынуды. Яғни бүгін таңға мынау қазіргі таңда нақты бір 5 шаруа қожалықтар биылғы ашылып жұмыстарын жүргізуді. Балықтың несіне шабақтарына да, балықтың жеміне де, басқа түрлеріне де субсидия қаралған. Қазір ауданда балық шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлерге жер учаскесі беріліп жатыр. Арнайы мамандар барып, балық өсірудің технологиясын үйретуде. Жүйелі жұмыстардың нәтижесінде келесі жылы 12 кәсіпкер балық өсіру ісімен айналыспақ. Нұркен Әкімхан, Жаңа Уақыт, Түркістан облысынан.